Сәлем достар, сіздермен бірге кинозии. Бүгін сіздерге кореялық «Слабый герой» дорамасының 3-4 бөліміне обзор жасаймыз. Гилсу – қауіпті бұзақлық топтың басшысы, бұның ішінде Сугдеде бар еді. Ол Сугдені бүкіл топтың көзінше тапсырған істерді орындамай, інісіне көмектесіп жүргені үшін жазалап, қолын сындырып жібереді. Кейін ол Юнбинге келіп, Шейнді өзіне әкелуін тапсырады. Ал бұл уақытта Шейн бұзақлық топтың мүшесі Юниді көріп қалады. Ол магазиннен бір нәрсені ұрлауда. Бірақ оны көрмегенде кейіп танытады. Қыз оған рахмет айтып, сонтикті алып, бірге тамақтанады. Шейн үндемейтін болғасын Юни оның өзінің өмірі туралы айтып, әңгімелерімен бірге номерлерін алмасады. Бұл уақытта Гилсу жоғарысының оқушыларынан қарыздарын жинайды. Тағы бір оқушы анасының көлігін тігіп жібереді. Себебі Гилсу оны анаңды өлтіремін, сол себепті 2-3 күнде қарызды тауып бер дейді. Келесі күні Шейнге Юнбен келіп, жеке әңгімелесуге шақырады. Ол фентанилдің өзінікі емес екенін айтшы дейді, себебі оны түрмеге қамауы мүмкін деп айтады. Ата-анамды ұятқа қалдырғым келмейді дейді. Оған сенген Шейн және оның достарымен бірге сот залына бармақшы болады. Бірақ та сыныптасы оны алдап машина тұрақтарына әкеледі. Ол жерде оларды Гилсу күтіп тұрады. Бандит Сунденің қолын көрсетіп, сынғаны үшін олардан 15 миллион теңге өтемақы сұрайды. Суху болса оның қолын сындырмадым дейді, бірақ Гилсу, мен сендерге 3 күн уақыт беремін, сол уақытта ақшаны әкеліп үлгеріндер, немесе мен сені өлтіремін дейді. Осы оқиғалардан кейін 3 сыныптасының артынан бандиттер аңдайды, бұл оқиғаның шынайы екенін түсіндірмек болады. Осыдан кейін Шейн Юниге соғып, Гилсу туралы ақпарат сұрайды. Қыз болса, Гилсудың қандай адам екенін айтады, ол өзінің жақындарында өзгелерді де аямайды. Және де ақша үшін барлығын істеді дейді, оның артынан қорғаушылары бар дейді. Сол себепті оған ақша беріп құтылғандарын дұрыс деп кеңес береді. Бұл кезде Бонсок әкесінің өте қымбат сағатын ұрлап алады, және де осы арқылы ақша табады. Сыныптастар 3 күннен кейін кездеседі, Бонсок болса, мен ақшаны таптым, оны маған әкем берді деп алдайды. Әрине жігіттер оған қатты керім сене бермейді, сол себепті Шейн оларды полицейлерге ұстап берейік дейді. Және ол сыныптастарына Юниден білген барлық ақпараттарын көрсетеді. Гилсу өтірік ойын сайтын ашып, үлкен сыныптардағы оқушыларды алдайды екен. Ол ойында қарызға ақшаны беріп, біршама етіп, жеңуге рұқсат береді. Содан кейін балалар ойнай бастап, жеңіле бастайды. Осы арқылы жоғары сыныптың оқушыларынан қарыздарын жинап, көптеген ақшаларды өзіне алады. Ақшаны бере алмаған оқушылар ата-аналарының қымбат заттарын сатады, және де олардан қарыздарды жинау үшін өздерінің топтарын жұмсайды. Олардың басшысы бүкіл құжаттарды және наркотиктерді сейфте сақтайды. Сонымен жігіттер оларды полицейге ұстап беруге шешеді. Гилсу оларды сабақ біткеннен кейін есік алдынан күтіп алады. Сухо олармен шаруаны өзім бітіремін деп бандиттерге қарай кетіп қалады. Ол бандиттерге келгеннен кейін оларды әңгімеге тартады, себебі оның достары олардың қайда орналасқанын білу үшін және де полицейлерді сонда апару керек еді. Және де ол Гилсуға сенің казино туралы барлығын білемін, және де саған ақшаны көп тауып жолында айталамын дейді. Бірақ Гилсу оған сенбейді, және де оған машинаға отырып, менің офисіме барып, ақылдасайық дейді. Юни мен Сугде Шейнді күту үшін мектептің алдында қалады. Шейн қыздан көмек сұрап, олардың қай жерде орналасқанын біліп алады. Ал бұл кезде Бомсок Шейнмен ақылдаспай таксиге мініп, Сухоның артынан жүгіре кетеді. Юни болса Сугдеге Шейнге олардың адресін бердім, мен барлығынан шаршадым деп айтады. Сугде болса онымен үндемей келсе кетеді, себебі бандит оның қолын сындырған еді. Бандиттермен бірге орналасқан жеріне келген Сухо Шейнге білдіртпей адресін жібереді. Шейн де бұл Юнидің берген адресі екенін де түсінді. Сухо бандиттерге телефонын бергісі келмейді, сол кезде олардың арасындағы біреуі Сухоның басынан бір соғады. Бандит болса оқушылардың оны полицейлерге ұстап берейін деп жатырғанын біліп қояды. Бандит өзіне керекті заттарды алып Сухомен бірге белгісіз жерге кетіп қалады. Олар шыға берсе Бомсокты көріп қалады. Бомсок оларға ақшаны ұсынып, барлығын жайбарақат шешейік дейді, бірақ та оны бандиттер Сухомен бірге алып кетеді. Шейн болса бандиттердің ортасына полицейлерді әкеледі, бірақ та ешкім есікті ашпайды, сол себепті полицейлер кетіп қалады. Осыдан кейін жігіттің өзі шарбақтан секіріп келіп, үйдің ішін барлығын қарайды. Ол үйге кіргенде жерде жатырған қанды көреді, яғни Сухоны соғып басқа жерге алып кеткенін түсінеді. Оларға хабарласпақ болады, бірақ олар жауап бермейді. Және де бос тұрған сейфті көріп, ешқандай да мәліметтер таба алмайды.
Ильсу болса, Согдэ мен Юнуйдың оны сатып кеткенін бірден түсінеді. Және де оларға бұйырған жерге келмесендер, Сон Чжэнді інілерінді өлтіремін дейді. Және де ескі паркке шақырады. Согдэ болса, Юниға бұл жерден кет, және де бір жерге тығыла тұр дейді. Бірақ та қыз оны тыңдамай, жігіттің артынан барады. Және Шейнге мені аңдып отыр деп жібереді. Бұл уақытта Гилсу басқа да бандиттермен бірге Сухо мен Бомсуды байлап қойып, күтіп отырады. Согдэ келіп өзінің басшысына бірге-бір жекпе-жекке шығуға ұсыныс жасайды. Гилсу онымен бірге келіседі, себебі оның қолы сынған еді, сол себепті оның шансы бар еді. Бірақ та бұның бәріне қарамастан Согдэ бастығына қайтадан жауап береді. Бұған ашуланған Гилсу жігітке ашуланып, оның аяғын жарақаттайды. Юни оған көмекке келіп, бастығының басынан қатты затпен бір соғады. Және де бандиттер оны қатты жазалағысы келеді. Бірақ та бұл кезде сиренаның дауысы шығады. Жігіттер полицейлердің келе жатқанын естіп, қашып кетеді. Бұл уақытта Шейн достарын босатады. Бірақ та Гилсу бір нәрсенің дұрыс емес екенін түсініп, Шейннің телефонын тауып алып, оны сындырады. Осы сәтте оқушылар мен бандиттердің арасында төбелес басталып кетеді, және де оларды жоғарыға атылған оқтың дауысы тоқтатады. Бұл шығып жатқан шуға келген полицей екен. Осы сәтте Гилсу полицейді итеріп жіберіп, қашып кетпек болады. Шейн бандиттің артынан қуып жетіп алады, және де олардың арасында төбелес басталады. Бірақ та Шейннің үлкенер адамға жететінде жеткілікті күші жоқ еді. Осы сәтте Сухо оған көмекке келіп, екеуі бірге бандитті жеңіп, полицейлерге ұстатады. Осы кезде Согдэ өзінің інісі мен сіңілісін қашырып жібереді, және де өзі полицейлерге ұсталынады. Полицейлік бөлімшеде Шейн мен Бомсокты бірге алып келеді, және де оларға Бомсоктың әкесінің адвокаты келіп сөйлеседі. Жігіттің әкесі депутат еді. Адвокат Шейнге бәрі жақсы деп қайта беруін өтінеді. Болған жағдайды Бомсоктың әкесіне айтамын дейді. Адвокат Гилсуды бөлмеге әкеліп, бірнеше рет удар береді. Бомсок кейде өзінің кегінді ал деп Гилсуды соқ дейді. Бірақ Бомсок бұны істемей, үндемей бөлмеден шығып кетеді. Шейн болса есіктің алдынан Юниді кездестіреді. Ол жігітте болған жағдайлар үшін кешірім сұрайды. Содан кейін екеуі Сухоға больницаға келеді. Шейн Бомсоктың әкесі депутат екенін және де Гилсудың жағдайын дүрліктірмеуін өтінгенін айтады. Және де Сухоның ауруханада жатқан күндері үшін ақшасын төлейтінін айтқан. Юни болса жігіттердің қасында қалуға келіседі. Олар әңгімелесіп болғаннан кейін Шейн сыртқа шығып кетеді де пакетпен оралады. Оның ішінде тамақ бар еді. Ал жігітпен қыз болса таңғалады. Себебі оның мінезі ондай емес еді. Бомсок үйіне келгенде оны әкесі қарсы алып алады. Және де оны асырап алғаны үшін өкінетінін айтады. Және де голд таяқшасымен оны соғады. Себебі ол оның қымбат сағатын ұрлап кетіп, атағыма нұқсан келтірмек болдың дейді. Ендеше бізде бүгінге осы. Фильмнің бірінші нұсқасын төменде қалдырамын, сол жерден көрсеңіздер болады, және де әлі де жалғасы болады. Барлықтарыңызға рахмет, каналға тіркеліп, арнаға лайк баса кетіңіздер, сіздерден үлкен қолдау күтеміз.